Одан бөлек Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясы саяси кеңес бюросының мүшесі Асқар Маминді қабылдады. Мұнда өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір атты партияның сайлау алды бағдарламасына енген жоспарды орындау жайы талқыланды. Асқар Мамин пандемия салдарымен күрес жайында айтып берді. Биыл үкімет экономикалық өсім көрсеткішін кемі 3%-ке дейін ұлғайту керек. Сондықтан олар өндіріс, құрылыс пен ауыл шаруашылығы салаларын дамытуға ерекше мән беріп отыр.